Өзгеде жаңалықтар. Елімізде шетелдік инвесторлар мен ортақ жобалар көбейген. Мәселен, бейл құны 1,2 миллиард доллар 14 жоба бойынша құрылыс монтаж жұмыстары басталды. Оның 100 миллион доллардан астамы Жамбыл облысындағы жаңа цемент зауытының құрылысына тиесілі. Солтүстік Қазақстан облысында ауыл шаруашылығы техникасын шығару басталса, Қостанай облысында автомобильдер өндірісімен терезе профильдерін шығаратын зауыт жоспарда бар. 70-ке жуық инвестициялық ұсыныстың басым бөлігі агроөнеркәсіп, мұнай химия, тау-кен металлургия кешенін дамытуға бағытталған. Қазақстан, Біріккен Араб Әмірліктері, Қытай, Германия, Нидерланды, Чехия, Италия және Швейцария мен инвестициялық имиджін ілгерілетуде. Жыл соңына дейін елімізге 24 миллиард доллар инвестиция тартылады. Интерактивті инвестициялық картаны инвестицияларды тарту кезеңінен іске асыру кезеңіне дейін өтпелі процесті басқару жүйесін енгізуді көздейтін бірыңғай инвестициялық платформа құру бойынша жұмыс жүргізіліп жатқаны мәлім. Бұл жұмыс осы жылдың соңына дейін бірінші кезеңі іске асырылатын болады. Мемлекет басшысын кемінде 150 миллиард ақш долларды 7 жылдың ішінде елге тарту тапсырмасы болатын.